Сәлеметсіздер ме, балалар? Бұл видео тез тез болады, сондықтан тез тез лайк басып комментарий жазыңыздар. Бұл видеода 11-15 есептер талқылайтын боламыз. Бастайық. Көріп тұрсыңдар, мінекей есептер 11-15 есептер, сатобының есептері екен. Біріншісі 11 есеп, 15, 45, 60, 105, 105, 125, 275 сандар берілген. Осы сандардың бірі болатын 2 саны, 5-ке еселік сан, 9-ке еселік сан, жай сан, құрама сан дейді. Короче, 5-ке еселік, 5-ке еселік деген 5-ке бөлінетін сан, алдында айттым осы өндерге. 5-ке бөліну үшін сан 0-ге 5-ке аяқталу керек. 3-ке бөліну үшін сан, 9-ға бөліну үшін цифрлардың қосындысы 9-ға бөліну керек, 3-ке бөліну үшін цифрлардың қосындысы 3-ке бөліну керек. Құрама сан дегеніміз жоқ, бірінші жай сан, жай сан дегеніміз өзіне және бірге және өзіне ғана бөлінеді, ал құрама сан деген басқа сандарды айтамыз. Сол үшін осының подбирать етесіңдер өздерің. Екіншісі 12, өзара жай сандар жұбын қарастырыңдар. Жай сан деп жаңа айттым, бірге және өзіне ғана бөлінетін сандарды айтамыз, өздерің осы 12 есепті іздейсіңдер. Потом 13-ші есеп, велосипедші бірдей жылдамдықпен бірінші күні 65, екінші күні 39 километр жол жүрді. Велосипедшінің жылдамдығы сағатына неше километр? Сағатына деген 1 сағат дегенін білдіреді, сондықтан V тең S бөлінген T, S-іміз бізде 65 километр, тамыз 1 сағат, 65-ті бірге бөлсек 65 километр сағат болады жылдамдығы. Бұл оп-оңай. 14-ші, суретке қарайсыңдар, бірінші тістері, бірінші типі араның тістері 57 тіс, екіншісі 38 болады екен. На осы тұрысына айналғаннан кейін қайтадан тур осы тұрысына келу үшін ана тістерін сызып-сызып тур осы күйге келу үшін қанша айналым жасау керек дейді. 57 мен 38-дің ең кіші орта еселін табамыз, ол бізде 114 екен. 114 екен. Вот. Сонда 57 2 айналым, анау 3 айналым жасайды, 38 3 көбейтсе 114, 57 2 көбейтсе 114. Сұрақта үлкен тістегіш неше айналым жасағанда белгіленген тістер алғашқы қалпына келеді дейді, 2 айналым жасағанда дейді. Ал егер де кіші тістегіш неше айналым жасағанда белгіленген тістер алғашқы қалпына келеді деп сұраса, 3 рет деп айтатын едік. Соңғы 15-ші деп, гүл сатушы әкелген гүлдердің бір гүл шоғына 3 гүлден немесе 5-7 гүлден жасаса да, 2 гүл всегда 2 гүл артық болып қалады екен. Бұл жерде 3-5-7-нің тоже жаңағындай ең кіші ортақ еселігін тауып, 2 гүл соған қосамыз, біздің жағдайда 105 болды, 105 3-ке де, 7-ге де, 5-ке де бөлінеді екен, соған 2 гүл қосамыз, сонда 107 болады. Вот. Сонда всегда 2 гүл артық болып қалды деген сөз. Балдар, осымен бітті видеомыз, лайк басамыз, комментарий жазамыз. ВКонтактеге отыратын балдар, ВКонтактеде отыратын балдар, репост қылып кетіңдерші, пожалуйста. Просмотрды көріп отырсыңдар, бітіп отыр. Келесі кездескенше.